Ай, мынау түк көрінбей жатыр әлі енді. Жарықтан былай тұршы, көкем-ау. Былай тұр, былай. Былай ма? Ойбай, ал тұрдық. Енді ше? Ай, Мәриям, Гүлдан, ойбой, кім едің, Құдайым, тұқымың жайылғыр-ай, ұл бала, ой, ойбай. Зәмзә, Зәмзә, қысқа, мама, қалай тұрайын, қалай тұрайын, былай тұрайын, көріне ма, ал? Мынау сәпсім көрінбей қалды ғой, мынау ақыр аяғы. Былай тұр, былай. Қасқа, мама, конечно, көрмейсіз. Өзіңіздің әшкейіңізді кисеңізші, ана күннің әшкейін киіп алғансыз ғой, қап-қараңғы қылып. А, нағыл дейді, Құдай, бұғайсынікі та, бәсе көрінбейді, Құдай, ақмаңдай-ай, мынау ма менікі, ой, айналайын, Құдай, көкем-ау сол. Бәсе енді көрінді. Анашым шалқып өлсе, алдымда ұзақ жүрсе.